Сәлем достар, бүгін біз жеңіл әрі дәмді салат жасайтын боламыз. Бізге керегі 3 жұмыртқа, оны бір ыдысқа жарып, шым-шым тұз салып араластырамыз. Осыны блины пісіретін табаға 3 бөліп пісіріп аламыз. Осы блинник сатып пісіріп аламыз. Одан соң колбасамызды тураймыз. Үшбұрышты форма қылдырып тураймыз барлығын. Огурцымызды да солай. Сырымызды да жіңішкелеп турап алып, үшбұрыштап турап шығамыз. Помидорымызды тураймыз қызанақ. Ішіндегі сұйықтықты алып тастаймыз. Чечилімізді алып, ұзын қылдырып ұсақтап шығамыз. Бұл уақытты көп алады. Өрілген чечил алуларыңызға кеңес беремін. Мұндай чечил өте қатты, және өстіп шаш қылдырып алып алуға өте ыңғайсыз. Қалғанын турап салаттың үстіне саламыз. Міне пісіріп алған жұмыртқамыз суыды, бұны да жаңағы үшбұрыш қылдырып турап аламыз. Турап алдық. 3 ас қасық майонезімізді қосып, тұзымызды қосып араластырамыз. Жасап көріңіздер, өте дәмді болады. Маған жазылып, лайк басып, сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазуларыңызға болады. Өте әдемі, суда әдемі тұрады.